Үдемелі индустриалды инновациялық бағдарламаның екінші 5 жылдығына қажетті мамандар даярлау үшін Білім және ғылым министрлігі 11 жоғары оқу орнын анықтады. Бұл туралы Білім және ғылым вице-министрі Тахир Балықбаев хабарлады. Қазір маман даярлайтын оқу орындарының картасы жасалған. Бұл оқу орындарында 14 бағыт бойынша мамандар әзірленеді. Үдемелі индустриалды бағдарламаның екінші 5 жылдығына кадр даярлау мәселесін президент жаңа жолдауында айқындап берді. Бұл үшін қазір министрлік жанынан консорциум құрылып, таңдап алынған оқу орындарында басқарушы кеңселер ашылған. Алдағы 3 жылда 10 мыңнан астам маман дайындау қажет болып тұр. Сол себепті біз алдағы оқу жылынан бастап осы мамандарды дайындауды бастаймыз. Бұл жерде қазір мынандай ұсыныс енгізіліп отыр. Бұл мамандарды біз бағдарлық магистратура деңгейі бойынша дайындасақ деп ұсынып отырмыз. Себебі магистратураны дайындаудың өзінің ерекшеліктері бар. Өйткені ол жерде оқудың уақыты мысалы 1,5 жыл.